Президент Еуроодақтың орталық Азия бойынша арнаулы өкілі Тери Хакаланы қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев оны жаңа қызметімен құттықтап табыс тіледі. Өз кезегінде Хакала Еуропалық кеңестің президенті Шарль Мишельдің сәлемін жеткізді. Онда кеңес басшысының Қазақстан президентін жыл соңына дейін Брюссельге шақыратын айтылған. Қасым-Жомарт Тоқаев Еуроодақ сауда экономикалық және инвестициялық байланыстарды жоғары бағалайтынын айтты. Қазақстан одақтың Орта Азиядағы басты сауда серіктестігі. Былтыр екі жақты сауда айналымы 24 миллиард долларға жуықтады. Кездесуде Ауғанстандағы жағдайда сөз болды. Мемлекет басшысы әскери саяси ахуалға қарай туындаған сын қатерлерге алаңдайтын жеткізді.